Оңтүстік Қазақстан облысындағы полиция сақшылары тас жолда қарақшылық шабуыл жасайтындардың жолын кесті. Қызылорда қаласының тұрғындары таза әрі тәтті су іше бастады. Петропавлдағы православ христиандары Рождество Христово мерекесін қарсы алды. Оңтүстік Қазақстан облысындағы полиция сақшылары тас жолда қарақшылық шабуыл жасайтындардың жолын кесті. Біз тасқын ішінде түсіп қалдық, жақын. Түрші жақын, оқ, отырамыз. Тұрмақ, жым жатып, тұрмақ. Қарақшы топ мүшелері ВАЗ-2106 маркалы автокөлігі мен Toyota Camry көлігін тоқтатып, ішіндегілерді ұрып-соғып байлап тастаған. Көліктегі 5 миллион теңге ақша мен ноутбук және маркасы iPhone ұялы телефон алып кеткен. Сарғаштың тәртіп сақшыларына аса ауыр қылмыстың бетін ашу үшін көмекке облыстан әріптестерін шақырып, жұмыла іздеуге кіріскен. Соның нәтижесі болса керек, аз уақыттың ішінде жергілікті 3 тұрғын құрықталды. Көлікті өздерінің қылмыспен жасаған автокөлігін қылмыс жасағаннан кейін адырға апарып өртеп жіберген, қылмыстың ізін суытып білдірмеу мақсатында ол көлікті қазіргі уақытта тәркілерім алынды және қылмыс кезінде қылмыскерлермен қолға түскен ақша да тәркілерім алынып отыр. 28 және 24 жастағы сарығаштық тұрғындар өз кінәсін толық мойындады. Бүгінгі таңда қамауға алынған, олардың үстінен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 192-ші бабы, яғни қарақшылық дәйегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Не себепті өзі қамауға алдыңыз қазір? Не істедіңіз? Ішіне бір түрлі әшейін отырып тұрмасын. Разы болып, қанша адам болды? Алты адам. Қанша үйге кірдіңіздер? Үшеуге. Немен кірдіңіздер? Бестеріңізді бетперде болды ма? Кім ұйымдастырды мұны? Кім ұйымдастырды? Ортаның бәріміз. Бір ауыздан келсіздер ма? Алтағы бір қылмыстық топ Түркістан қаласында қолға түсті. Алты адамнан құралған топ киелі шаһар аумағында қылмыстық шабуылдар ұйымдастырып келген. Бір эпизод бойынша шабуыл жасайтын күдіктілер жергілікті тұрғынның үйіне баса көктеп кіріп, ақшасын зергілік бұйымдары мен ұялы телефон алып кеткен. Жәбірленушіге жалпы 300 мың теңгеден астам шығын келтіріліпті. Алты адамнан тұратын қарақшылық топ құрықталып отыр. Олардың барлығы Түркістан қаласының азаматтары, жас жігіттер, бұрын сотты болмаған. Олардан бір Винчестер 12-ші калибр тәркіленіп алынды және сол қылмысқа барып қылмыс жасап жүрген өздерінің автокөліктері ВАЗ-2106 тәркіленіп алынды. Одан бөлек қылмысқа барған маска тәркіленіп алынды. Құрыққа ілінген алтауда 20-дан енді ғана асқан жігіттер. Тергеу барысында ұсталған күдіктілердің тағы да 3 қарақшылық оқиғасына қатысы бар анықталыпты. Жәбірленушілерге келтірілген жалпы шығын көлемі 500 000 теңгеден асып жығылады. Аталған жайт бойынша да қылмыстық іс қозғалған. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Қызылорда қаласының тұрғындары таза әрі тәтті су іше бастады. Себебі мамандар қала жұртшылығын қызылжарма жер асты суына қосып қойған. Бұл дария суындай технологиялық тазартуды қажет етпейтін таза су. Өткен жылдан бастап, нақтырақ айтсақ, 90 айынан бері қала тұрғындарының қуанышында шек жоқ. Енді олар бұрынғыдай ауыз су үшін дарияның суын емес жер асты су көздерінен пайдаланатын болды. Қалалықтар үшін қазіргі таңда су жүйесіндегі барлық 118 ұңғыманың 60-ы тынымсыз жұмыс істеп тұр. Олар арқылы тәулігіне 42700 текше метр су қызылордалық тұтынушыларға жіберілуде. Екінші көтерме станция, су көтерме станция подъем бар. Бұл екінші көтерме станция водозабор степте орналасқан. Жаңадан іске қосылып жатыр. Қазіргі таңда бұл ғимараттан екі направление дейміз, екі жаққа қарай көзделген направлениеміз бар. Бір направлениеміз қазіргі бұрынғы кейінгі старияны алатын водочный сооружение дейміз. Сол жақ қарай бір су құбырымыз кетіп жатыр, и екі су құбыры жаңадан қосылған 500-лік трубаларымыз ол қала қарай жөнелтілген. Бұл суды бұрын шаһардың іргелес жатқан кейбір аймақтары тұтынып келген болса, енді қаланың орталығындағы барлық тұрғындар да толықтай ішуде, дейді кәсіпорын басшысы. Су негізінен қызылжарма жер асты суынан ұңғымалар арқылы 430-450 метр тереңдіктен алынады. Ол дария суындай технологиялық тазартуды қажет етпейді. Ауыз судың сапасы барлық санитарлық талаптарға сай, адам ағзасына ешқандай зияны жоқ.
Дарияның соның қиыншылығы бар еді, ол әрінге әйгілі, бұл айтқанда сухой остаток и общий жосқы істейміз. Негізгі адам денсаулығы қатты әсер етпейді, но бірақ біраз судың дәмі дейміз, и кішкене несіне нормативтік показатын өте максимальный предельный допустимыйға сол шет жағасына келіп тұр ғой деп айтқанымыз ғой. Қазіргі таңда мысалы сухой остаток общей жесткости дегеніміз 10,000 деңгейінде тұрған кезінде анау далиядан су алатқанда қазіргі 10 есе түсіп тұр, 1.4 болып тұр. Енді қазір халқымыз уже байқалып жатыр, біраз адамдардың жаңағы сөздерін естіп жатырмыз, жуынған кезде сабын суымыз кетпейді. Соның как раз мөлшер результаты сол. Қазіргі уақытта су жүйесіндегі ұңғымалардың бәрі істеп тұрған жоқ. Себебі қыс күндері халық ауыз суды онша көп тұтынбайды. Сондықтан көктем шығып жаз болудан бәрі іске түсетін көрінеді. Ең бастысы көпшілікке дәмді әрі жұмсақ суды уақытында іркінішсіз жеткізу су жүйесі қызметкерлерінің төл міндеті. Сол үшін мұндағы 700-ге жуық жұмыс істеушілер әр ауысым бойынша күні-түні нысан басында болып, қала халқы үшін еңбек етуде. Петропавлдағы православ христиандары Рождество Христово мерекесін қарсы алды. Бұл күн Иисус Христостың дүниеге келуіне байланысты атап өтілетін мейрам. Петропавлдық православ христиандары Рождество Христово мерекесін қарсы алды. Бұл күн Иисус Христостың дүниеге келуіне байланысты атап өтіледі. Шіркеуге жиналғандар алдымен шырақ жағып құлшылық етті. Бұл күн мейірімділік күні. Сондықтан жасалған күнәлер кешірілетін уақыт деп есептелінеді. Православтарды осы мерекемен Петропавл қаласының әкімі Марат Тасмағанбетов құттықтады. Разрешите мне еще раз. Сіздерді осы мерекемен құттықтай отыра, отбасыларыңызға зор денсаулық, бақыт, шаттық, береке мен тыныштық тілеймін. Осы күнге дейін православ христиандары 40 күн ауыз бекітеді. Дәл осы күні наным-сенімдерге байланысты аспанда алғашқы жұлдыз пайда болған кезде ауыз бекіту аяқталады. Бұл күні шіркеу алдында нағыз рождестволық көрініс орын алды. Христиандар Иса пайғамбардың дүниеге келуімен жамандық атаулыдан тазарып, жаңа өмір басталатынына сенеді. Адамдар бір-біріне жақсылық тілеп, кешірім сұрап, мейірімді сөздер айтады.